Ал ирландиялықтар елдегі ауыз судың ақылы болуына қарсы. Осы уақытқа дейін шүмектеп аққан су үшін бір тиын төлемей келген халық бірнеше қалада бірдей бас көтерді. Наразы шараларына бас аяғы 10 мыңдай адам қатысқан. Олар өмір нәрі үшін қалталарынан жылына 600 доллардан астам ақша шығаруға қарсы. Жергілікті билік су құбыры жүйесін ақылы түрге көшіру мәжбүрлі шара дейді. Себебі инфрақұрылымның тозығы шыққан, бірақ оларды жаңартуға қаржы тапшы. Ал жөндеу жұмыстарын жасауға кіріскен компанияның мәлімдеуінше, ескі су құбыры жүйесін тегіс ауыстыруға алдағы 2 жылда 2 миллиард долларға жетті.